Жергілікті мемлекеттік және бюджеттік сала қызметкерлері арасында тіл шебері 2018 байқауы өтті. Астананың 20 жылдығы мен Қызылорда қаласының 2 жылдығына орай өткізілген облыстық сайысқа қазақ, орыс және ағылшын тілдерін жетік меңгерген жас мамандар қатысып, үздіктер анықталды. Үш тұғырлы тілді насихаттауға арналған дәстүрлі байқау аймақта мемлекеттік тіл саясатын жүзеге асыру әлеуметтік жобасы аясында ұйымдастырылды. Полиглоттар сайысына облыс аумағынан 21 және 29 жас аралығындағы 8 мемлекеттік қызметші қатысты. Олар мәдениет, өнер, ұлттық құндылықтар бойынша білімдерін сынады. Қазылар алқасы үміткерлердің өнерін бағалау кезінде жауаптың орамдылығына ғана емес, киім кию тәртібіне де баса назар аударды. Байқау қорытындысымен 100-ден жүйрік атанған облыстық ішкі саясат бөлімінің әдіскері Нұрхат Бердібек топ жарды, ал екінші орын Гүлзат Тайғараева бұйырды. Жүлделі үшінші орынды қалалық білім бөлімінің қызметкері Жазира Рахметтулла иеленді. Бұл байқаудың негізгі мақсаты еліміздегі тіл саясатын насихаттау, мемлекеттік тілді дамыту аясын, мемлекеттік тілді қолданыс аясын кеңейту және үш тілділікті насихаттау барысында осы шара ұйымдастырылып отыр. Жасақталған қазылар алқасы да сол үш тілдің мамандары, қазақ тілі, орыс тілі және ағылшын тілінің мамандары. Бұл тіл шебері байқауына өзім алғаш рет қатысуым. Сұрақтарға дұрыс жауап бердім деп ойлаймын, және де өз білімімді осы үш тілде тексергеніме қуаныштымын. Тағы да осы әрмен қарай жалғасын таба берсе игі болар еді.